иә осы ұлттар ұйымының дерегінше украинадан 10 миллионнан астам адам үй жайын таса босып кетті олардың 4 миллионға жуығы өзге елдерге бас алған. көбі көршілес польша румыния словакия венгрия және молдовадан пана тапқан екен түркияға кеткендер де аз ол жаққа қоныс аударғандармен анкарадағы тілшіміз меруерт қанағат кездесіп қайтты таяу шығыстағы босқындарды қабылдау бойынша көш бастаған түрки еліне бір айда алпыс мыңға жуық украиндық табан тіреді бұл әрине көршілес елдермен салыстырғанда азырақ өйткені еуропадағы секілді түркияда украина халқын қолдауға бағытталған арнайы бағдарлама жоқ дегенмен анадолы жері украинадағы жағдай салдарынан бас сауғалап келгендер үшін ашық кей, бұ... украинада соғыс басталғалы түркияға елу сегіз украина азаматы келді оның отыз ға жуығы құрлық жолымен яғни идерне мен кркларели қақпасынан кірді олар мыңнан астамы меске түріктері мен қырым татарлары александра мен дарья морозовалар екі апта бұрын одессадан құрлық жолымен болгария молдова мен румыния арқылы бірнеше күнде анкарадағы туысына жеткен мы прхал в Турцию, что Түркия... Түркияға бауырым болған соң келдім ол көп жылдан бері осында, осында өмір сүреді қолдау көрсетіп, көрсетіп бізге уақытша пана береді деген үмпен келдім келді. өйткені еліміздегі жағдайдың қанша уақытқа дейін созылатыны белгісіз государственной үкіметтік қолдау алған жоқпын іздемедім де телеграм каналдардан ақпарат алып тұрамын онда еуропа елдеріндегі бағдарламалар жайлы жиі айтылады елде жағдай тұрақталып оралсам деймін бір әулеттің қос қызы бірнеше жыл бұрын ғана лугансктен одессаға қоныс аударыпты морозовалардың анкараға келгенін естіген достарының ата анасы да қыздарын қастарына жіберіпті мен елден кеткім келген жоқ біраз уақыт күтейін дедім мүмкін жағдай реттеліп қалар деп үміттендім туыстарым болса менің тезірек қауіпсіз жерге кетуімді қалады украинадағы жағдайдан кейін шекарадағы эдерне мен анталия бодром секілді жерлерде тұрғын үйді жалға алу бағасы екі үш есе артқан меруерт қанағат түркиядан